Қайырлы достар, мына киіме қарап, менің қандай би бүгін үйренетінімді біліп тұрған шығарсыңдар. Әрине, фламенго. Испанияда фламенко шамамен 15-ші ғасырда пайда болған. Ал мен бұл би түрімен 2008 жылдан бастап айналыса бастадым. Соны меңгеру үшін, жақсы меңгеру үшін мен жыл сайын Испанияға барып тұрдым. Әртүрлі кез келген бимен спорт түрі сияқты жаттығулар, олар тәртіпке, жауапкершілікке, өзара сыйластыққа үйретеді. Балаларды неше жастан бастап баулуымыз керек? Және де неше жастан біз фламенго биін үйрене аламыз? 5-ден, 6-дан, 7-ден, 8-ден, 60-та, 70-те. Үйрене беруге болады. Иә, үйренуге. Иә, қыздар, әрбір жаста бастап үйренуге болады. Көбінесе бұл биді әйел адамдар билейді. Және де бір сезім беретін, сондай құштарлық оятатын би сияқты. Біріншіден, би сабағы көңіл-күйді көтереді. Бұл тұтастай денсаулығыңызға жағымды әсер етеді. Сізде әдемі мүсін, сенімді жүріс пайда болады. Әйел адам көп ойланады. Ал менің сабағым қажетсіз ойлардан арылуға, миды қайта жүктеуге көмектеседі. Сабақтан кейін сіз отбасыңызға шабыт пен бақытқа толы сұлу күйде ораласыз. Керемет, керемет. Маған үйретесіз ба? Үйретемін. Менің қолымнан келеді деп ойлайсыз ба? Келеді, көрдім мен. Онда бастайық. Жақсы. Бірінші жаттығудан бастайық. И, раз. Бір. Екі. Үш. Төрт. Қолымызды шынықтыру үшін ба? Иә, иә. Бір. Оңға қарай басамыз. Иә. Қазақ биіне де ұқсайды екен. Кішкене ұқсайды. Бірақ шынтағыңды көтеріп тұру керек. И, раз. И көтересіз. Қолым кішкене шаршап қалды. Осы би арқылы қолдарыңызды шынықтырып алсаңыздар да болады. Ең маңызды фламенкоде компас. Компастың ритмі? Иә, ритм дұрыс. Три, четыре, бір, екі, үш, төрт, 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 пам, пам, пам. Керемет! Енді осының барлығын әуемен билейік. Не шығады екен? Өте керемет сезімге толы би. Келіңіздер, көріңіздер, көгетектерді.